Осыған орай Алматыда ширек ғұмырын фотожурналистикаға арнаған суретші, мүсінші, дизайнер Дәурен Мақсұтханұлының бейнеленген дүние атты көрмесі ашылды. Көрмеге автордың ақш, Түркия, Өзбекстан және Қазақстанда түсірілген фотосуреттер қойылған. Сонымен қатар онда шебер шабытынан туған мүсіндер, майлы бояумен салынған кескіндеме картиналары да бар. 80-нен астам туындыны қамтитын экспозицияны қала тұрғындары 15 мамырға дейін тамашалай алады. Бүгінгі көрме бейнеленген дүние деп аталады. Бұл менің осы соңғы 25 жылда дайындалған шығармашылық жұмыстарының көрмесі. Биылғы жылы дүние жүзінде фотография өнерінің пайда болғанына 200 жыл толып отыр. Соның құрметіне және осы фотография өнерінің сәулеттік фотография жанры өте Қазақстанда дамымай жатыр осыған дейін. Соны дамыту мақсатында, соған назар аударту мақсатында сол суреттерді әдейі біз осы көрмеге қойып отырмыз. Merhabalar, benim adım Mehmet Arslan. İstanbul'dan geldim. Мен Стамбул қаласынан Дәурен мырзаның көрмесіне қатысу үшін арнайы келдім. Көрмедегі фотосуреттерден ерекше әсер алдым. Әсіресе Стамбулдағы суреттерді көріп өте қатты қуанып қалдым. Көрме фотожурналистикаға қызығушы жастарға үлгі бола алады деп есептеймін.